Шиелі ауданы өндірісі өркендеп, кәсіпкерлік саласы кең өріс алған өңір. Биыл аудан орталығын абаттандыруға ерекше басымдық берілген. Осы мақсатта кент көшелерін жөндеу, көркейту, көгалдандыру жұмыстарына 2,7 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Аудан орталығы жыл өткен сайын көркейіп келеді. Биыл елді мекендерді көгалдандыру бойынша облыстың климаттық жағдайына бейімделген бұталы ағаштар отырғызу жоспарына сәйкес Шиелі кентінде 6,5 мыңнан астам ағаш отырғызылып, меже артығымен орындалған жасыл желекті тамшылатып суару жүйесі қолға алынуда. Бүгінде 18 дана жерасты су насостары орнатылып, Яссауи Әбдікәрімов, Бәкіров көшелері мен орталық алаң және Иман Жүсіп Құтпанұлы атындағы аллеяға егілген көшеттер мен гүлдер тамшылатып суарылады. Жеке кәсіпкер Нұржан Мырзахметов кент орталығын көркейтуді қолға алғандардың бірі. Үш сектор бойынша 30-ға жуық адамды еңбекпен қамтып отырған мекеме көгалдандыру жұмыстарына ерте көктемде кіріскен. Аллеялардың топырағын ауыстырып, тозған жерді қалпына келтіру арқылы жасыл желектің екінші тынысын ашты. Шиелі аумағы үш аумаққа бөлінеді. Біреуі мына Көкшоқы, одан кейін теріскей бет, одан кейін мына қазір тұрғанымыз орталық. Осы үшке бөлінеді. Осы үшке бөлінген жұмыстарда осы мына өздеріңіз көріп отырған осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Мына жерде мына гүлдердің түрлерін, мына роза, многолетний дейді, орысша айтқанда қазақша көп жылдық роза гүлдерін егіп жатырмыз. Мына осы жердің өзіне қазір 3800 түп роза гүлі егілген. Одан кейін мына көріп отырған мына шафран гүлдері. Бұл шафран гүлдері де осы жерге егілгені 7800 түпте егілген осы жерге шафран гүлдің өзі. Мына тағы да бірнеше гүлдердің түптері бар, шырмауықтарымыз бар, гүлдер бар. Осы мына орталық алаңымыз, орталық алаңда да мына дәл осындай жұмыстар жүріп жатыр. Бұл жерді күзден бастағанбыз біз. Күзде ең бірінші мына жері бүгін осы аудан біледі. Осы жер енді неше жылдан бері, 20 жылдан бері бұл жер ешқандай өңделмеген, бұрынғы өзінің әбден ескі шымдары мен нелерімен қалған ғой. Солардың бәрін қазір жаңартып, қайтадан топырағын бәрін өңдеп, мына неден сарағаштан арнайы осыған биогумус дейді, арнайы осы көңін биогумустарды әкеліп, күзде жерді толықтай дайындап қойған тұғынбыз. Содан ерте көктемде бастап кеттік. Міне енді ерте көктемде бастағанымыз осы нәтижесі қазіргі таңда. Елді мекенді абаттандыру бағытында Ыбырай Жақаев және Шоқан Уәлиханов көшесі аралығына жаяу жүргіншілер жолы орнатылса, биыл 8 көшеге жаяу жүргіншілер жолы төселеді. Мұнан бөлек кенттегі 4 аумаққа балалар мен спорт алаңы салынады. Орталық алаңға субұрқа орнату жұмыстары қарқынды жүруде. Шиелі кентіне аймақ басшысы Нұрбек Мәшбекұлының қолдауымен аудан әкімі Нұржан Сәбитұлының бастауымен 2 миллиард 700 миллиондай қаражат қаралған. Оны 2 миллиардтай жолға 473 миллионы абаттандыру болатын болса, көгалдандыру мен тазалығына қалған қаражаттар қаралған. Қазіргі таңда бізде жасалып жатқан жұмыстар осы субұрқақ жұмыстар жүріп жатыр. Көгалдандыру жұмыстары жүріп жатыр. Көгалдандыруға 40 миллион қаражат бөлінген. Тазалыққа 70 миллион қаражат бөлініп, қазір өз мердігерлер конкурстары бітіп, жұмыстарын бастап кетіп, жұмыстары бітуге әзір. Одан кейін осы 70 миллионға субұрқақ жасалып жатыр. Аудан әкімдігінің жанының барлығын және де осы Мұстафа Шоқай алаңының барлығын тамша суарумен қамтамасыз еткенбіз. Және қосымша Бакиров көшесі, Яссауи көшесі, Шымкент Самара көшелерінің бойы және Әбдікәрім көшесінің барлығына 100% тамша суару жұмыстарын жүргіздік. Көшеттері егіліп, гүлдері егіліп, қазір ұтқан мердігер осымен жұмыс жасап жатыр. Оған ауданымыздың бүкіл бөлімдері, ауыл округтердің барлығы атсалысып жұмыс атқарып жатқан жайымыз бар. Самара Шымкент трассасының бойынан үлкен аллея салу және де 4 жерден аумақты, ауқымды балалар ойын алаңы мен жаттықтыру алаңдарын салу. Әбдікәрім көшесіне толықтай екі бетін тамшылап суару. Қазір енді мына енді ең басында суды үнемдеу мақсатында барлық жерде қолға алынып жатқан нәрсе ғой. Осыларды осы аудандардың жаңағы бірінші қатарларының біріншісі болып осы жұмысты да бастап кеттік. Иә, қазір толығымен осы жаңа айтып отқан теріскей бет, Көкшоқы, мына орталық беттер, қарды мына Яссауи көшесі бар. Яссауи көшесінің өзіне 5 мыңдай түп биылдың өзінде әртүрлі көшеттер егілді.
Мені солардың бәріне қазір тамшылап шуару жұмыстары толығымен жүріп қалды. Үш секторге әрқайсына 12-12 адамнан, 12-12 адамнан 36 адам негізі жұмылдырылған. Аймақ басшысының қолдауымен ауданда көшелерді жөндеу жаңғырту жұмыстарына қомақты қаржы бөлінген. Жыл көлемінде 20-дан астам көшеге орташа жөндеу жұмыстары жоспарланып отыр. Ұзындығы 2 шақырым 800 метр болатын Дәулеткерей мен Мұстафа Шоқай көшелеріне күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін жеңімпаз мердігер мекеме анықталса, Яссауи және Бәкіров көшелері қайта жаңғыртылады. Ал ұзындығы 1.7 километрді құрайтын Тәуелсіздік көшесіне күрделі жол жөндеу жұмыстары жүруде. Жол жабындысының алғашқы қабаты төселіп, көшенің оң жақ беткейіне тротуар салынады. Жарықтандыру мен аялдама салу да қарастырылған. Қазіргі таңда асфальт жаю жұмыстары жүріп жатыр. Мердігер компания Ақтоған жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жобаның жалпы құны 343 миллион теңге, ал жалпы ұзындығы 1.7 километр. Қазіргі таңда бірінші слой төселіп жатыр. Оның қалыңдығы 6 сантиметр. Екінші слой 5 сантиметр. Жалпы екеуін қосқан кезде қалыңдығы 11 сантиметр болады. Және де жаяу жүргіншілерге арналған жолдар, жарық шамдары түседі. Және де бұл жобада 4 аялдама бар. 4 аялдама бар. Жобаны июнь аяғына дейін біз бітіреміз. Кенттің дамуына демеушілер де үлес қосуда. Қызылорда жолдар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Береке және Көкшоқы мөлтек аудандарындағы көшелерге тас төсеуді қолға алған. Жол жұмыстары былтырғы өтпелі кезеңмен берілген қаражаттың биылға 1 миллиард 61 миллион теңгесін жаратып үлгердік. Кенттің іші бойынша 10 шақырым бойынша жолдар жұмыстары жасалды. Бұл жолға қазір Тәуелсіздік көшесі жұмысын бастап жатыр. Және де қазір біздегі 9 үлкен басты-басты көшелердің барлығы жұмыстары аяқталды қазір. Қосымша конкурсы аяқталып, бүгінгі таңда келім шартқа отырып, Мұстафа Шоқай көшесі мен Дәулеткерей көшесінің жұмыстары қазіргі таңда басталайын деп жатыр. 8 көшеге тротуар қаралған. Жаяу жүргінші жолы. Онда жұмыстары өтпелі кезеңмен беріліп, жұмыстары келісім шартқа отыру жұмыстары жүріп жатыр. Соңғы жылдары біздің шиелі өте жақсы көркейіп келе жатыр. Көгалдандыру, абаттандыру, енді тұратын жерінің өте көрікті болғаны барлық адамға да өзі жақсы ғой негізі. Арнайы ауылды жерлерден келіп, мына жерлерге келіп, суретке түсіп жатады, фотозонаға. Ауданның осындай басшы азаматтары бізде жақсы жұмыстар жасап жатыр. Өзім осы көше бойында тұрам. Мына жерде жылда гүлдер егілетін, ағаштар егілетін, бірақ еш уақытта бұлар көгерген емес. Енді осы биыл топырағын ауыстырып, күнде кешке көреміз былай-былай өткенде. Өте жақсы, қазір гүлдер егіп, қандай әдемі көркейіп жатқанына қуаныштымыз. Еліміздің осындай әдемі болып, ауылымыздың көркейгеніне мына аудан басшысына осы шиелі поселкілік әкіміне бәріне алғыс айтамыз. Еңбектері жана берсін, елі үшін, халқы үшін жұмыс жасай берсін. Мен шиеліммен мақтана аламын, қай жағынан болса да. Биыл шиелі кентін түнгі жарықтандыру жұмыстарына да ерекше басымдық берілуде. Мәселен, 35 көшенің түнгі жарық бағандарын жаңарту жұмыстары өтпелі кезең тәртібімен жоспарланған. 7 көшеде декоративті жарық бағаналарын орнату жұмыстары аяқталуға жақын. Демеушілер тарапынан Жарылқасын Тұрабаев көшесіне ұзындығы 773 метр болатын жаяу жүргіншілер жолы мен автономды күн сәулесінен қуат алатын 22 дана жарық бағанасы орнатылып пайдалануға берілді. Шиелілік кәсіпкер Нұрбол Есенов орда атауымен қағаз майлықтар шығаруда. Тәулігіне 1000 дана қаптамаға дейін өнім шығаратын тұрғын нарықтағы баға құнына да әсер ете бастаған. Кәсіпкер қағаз майлықтарды дайындауға арналған жабдықтардың алғашқы бөлігін Қытайдан алдырса, одан соң Алматыдан керек жарағын түгендеген. Қазір шағын цехта өзімен бірге 3 адам еңбек етеді. Күніне 1000 қаптамаға дейін дайындауға мүмкіндік бар, дейді ол. Әзірге 80 және 100 данадан 2 түрлі үлгіде әзірлеп отыр. Оған қажетті шикізатты Өзбекстаннан алдырады. Жергілікті өнімге сұраныс та көбейе бастаған. Жабдықтарды өз қаржымызға сатып алдық. Біреуін Қытайдан алдық, упаковочныйын Алматыдан алдық. Енді қағаздарды Шымкент қаласынан аламыз. Негізі Ташкенттен келеді. Бұл плотносы 18-дік қалыңдығы қағаз. Енді екі түрлі шығарып жатырмыз. 80-дік, 100-дік. Бір пачкіде 83-дік, сосын 100-дік. Бағалар 110 теңге, 140 теңгеден болып жатыр. Енді нарықта төмен баға деп айта аламын. Енді бұдан да ішінде аздардың өзі бағасы қымбаттау жүреді негізі. Сол біздің 70-тіктің өзі басқа нелердің біздің 80-дікпен бірдей бағалары. Сол енді шиелі жаңа орған Қызылордаға таратып жатыр. Күніне
1000 пачка шығарамыз. Менен бөлек 2 адам жұмыспен қалды. Біреу інім, ол менімен бірге серіктес, бірге қосылып алғанбыз осы станоктарды. Индира Мүтәліп қызының мамандығы қаржыгер. Бүгінде ауыл аманаты жобасы арқылы тұзды бөлме жабдықтап, сырқатына еміздеген жандарға көмегін тегізуде. Тұзды бөлмеде тыныстау кез келген адамға пайдалы дейді ол. Профилактика есебінде емдік шараларды қабылдайтын тұрғындар көбейіп келетінін айтады. Былтыр 23 жылы біз ашқанбыз. На ауыл аманаты несие алып 8 600 000 сол не бағдарламен жұмыс істеп жатырмыз. Жобамыз тұзды бөлме. Сіздер көргенде мына бізде осы комнатада бүкіл жер тұзбен қапталған. Ең бірінші бронхиальная астма, лор заболевания, ангина, танзилит, ринит, аденоиды, соның бәріне ем болады және иммунитет көтереді. Жобаны біз бастаған кезде бірінші мониторинг өткіздік. Шелде бронхиальная астма көп екен. Одан қалды біз өзіміздің семьямызды алдық. Бұл жерде де бізде аллергетиктер көп, бронхиальная астмамен ауыратындар да бар. Сол немен бастап кеттік. Профилактика ретінде 10 күн ол иммунитет көтереді. Және 15 күн болады келуге, 25 күн келуге болады. 25 күн ол в основном мысалы бронхиальная астма ауыратын адамдарға өте жақсы. Сосын аллергия, полиноз дейді, қазір бізде көктен басталғаннан кейін бізде пыльца ұша бастайды. Содан біздің шелде өте көп аллергетиктер. Сол кісілерге жақсы көмек береді. Біздің тұтынушылар енді-енді біліп жатыр. Бірақ ізденетін адамдар олар біледі. Мысалы бұрын барып жүрген адамдар бар, балдарын осына жерге апарып, солар естіп, қуанып, өте келіп, рахметін айтып кетіп атыр. Мен былтыр Сарағашқа курортына бардым. Сол жерде көрдім, осында салон несі ашқан екен, комната. Сонымен қыздарыммен барғым, сол барғанда маған өзі жөтеліп барғым ояқа. Бізді осындайға назначение берді, соған демалдық. Одан тәуір болдым, жақсы болып қалдым. Сосын ойладыға, енді біздің осы шиелді неге ашпасқа осындай. Қызым айттым, осындай комца ашып көрсей, ошердің қалықтарда бронқысы бар, одан кей астмасы бар, аурулар көп қой енді. Соны менен қызыма ойланып, осындай ашайын деп, осын ашты. Біраздан бері осыған өзімді демаламын, жей-жей ауырып қала берем, бірақ осыған келіп демалсам, жақсы болып қаламын мен. Пайдасын көріп атырмын. Пайдасын көргеннен кейін мынау балдарым бар, үнекем өзіміздің мынау қоңсы қолаң бар, ағайын жатқа бар, айтам. Осындай ашылды, шелді, қызым ашты. Соған демалсаңдар, барып пайдасын көресіңдер деймін. Соны менен келіп жатқаным, ана бір кезі емделген біраз күн. Одан кейін қайталап қалды, мен жасым келгеннен кейін шамалы мұздай ішіп қоясың байқаусызда. Сүйірге келіп демаламын, мен содан кейін жақсы болып қаламын, шүкір Аллаға. Енді халыққа айтарым, келіп демалыңыздар, балдарыңызды әкеңіздер, әсіресе жас балдар көп ауыра береді ғой, мұздай ішеді, басқа қылады. Астмамен ауырғандарға өте пайдалы, бронхсы ауырған астмаға жақсы. Бүгінде аудан тұрғындары жаңадан жарық көрген киноларды тамашалау үшін облыс орталығына ағылады. Енді бұл мәселе түбегейлі шешіледі. Аудан тұрғыны Бағлан Райымбекұлы өз қаражатына кинотеатр салуды қолға алды. Отандық және шетелдік мамандардан кеңес алған ол жобаны жақын күндері іске қоспақ. Қазіргі таңда қажетті құрал-жабдықтар мен техниканың 90% орнатып қойған. Кино индустрия өндірісіндегі белгілі компаниялармен келісімге келіп, билетті онлайн жүйеде сату мәселесінде ойластырған. Мәскеуден, сосын Алматыда бұларды сертификаттардың бәрін сызып, архитектуралық дизайндарын жасағаннан кейін барып, мен осыны іске кірістім. Өз қаражатыммен бастадым. Құрылғылардың бәрін жаңадан алып жатыр, кейбір жерлерін жаңағыдай бір арнайы бір мамандар арқылы жаңағыдай алдырту керек болды. Бұл жерде бір мезетте 128 адамға кино көрсетуге дайын. Бірақ қазіргі кезде мен бір залымызды аяқтады, екінші залымызды осы іске келесі запуск жасағаннан кейін барып қояйын деп тұр. Қазір орындықтар, қазір 80 орындық кетеді мына залға, мысалы, одан кейін 3D формат және де 2D форматтар. Отандық өзіміздің Нұрлан Қойынбаев бар, тағында Ахан Сатаев деген кісілердің киноларын біз жарыққа шығара аламыз. Барлық фильмдердің жаңадан шығып жатқандардың бәрін, мысалға, біз тікелей өзінің жаңа дистрибьютор арқылы біз алып отыра аламыз. Мынау техниканың барығы жаңағыдай сол кинотеатрға арнайы
жаңағыдай құрал жабдықтар барлығы, орындықтарынан бастап, экранынан бастап барлығы. Проекторы бар дегендей. 25 адамға дейін жаңағыдай жұмыспен қамтимыз. Ауданымызда 78-ден астам бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер бар. Осал топтар, озат оқушы, көш бастап жүрген оқушылары, оларға да жеңілдік қарастырған, мектеп интернаттарында оқитындар, көп балаларға да, ата-аналарға да сондай жеңілдікті қарастырылған. Қорыта айтқанда аудан орталығы күн сайын ажарлана түсуде, ал тұрғындардың қолайлы өмір сүруіне, жайлы демалуына жасалып жатқан жағдайлар көңіл қуантады.